Лава жапырағы бәріміздің де ас үйімізде бар оны көбіне қорылған және бұқтырылған ет сорпа секілді тағамдарға қосамыз алайда бұл жапырақтың халық медицинасында көп қолданатынын біріміз білсек енді біріміз білмеуіміз мүмкін видеоны соңына дейін көріп арнаға тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар Лава жапырағының құрамындағы эфир майы органикалық қышқылдар қабынуға қарсы әсер етеді лавр жапырағы субтропикалық климатта күн сәулесінен энергия алып өседі сол себепті оның адам ағзасына пайдасы көп лавр жапырағы төмендегідей аурулардың алдын алуға көмектеседі диабет кезінде лавр жапырағының көмегімен қаныңыздағы қан мөлшерін төмендете аласыз ол үшін термосқа 10 жапырақ салып 3 стақан қайнаған су құйыңыз тұнба үш сағаттан кейін дайын болады бұл емдік сусынды күніне үшірі тамақ жерден жарты сағат бұрын ішіңіз емделу курсы екі апта арықтағыңыз келсе бес 6 жапырақты сақтап турап бір стақан салқын су құйып бір түнге қалдырыңыз таңертең лавр суын 15 минуттай қайнатып қақпақтың астында тағы 30 минут сақтаңыз қайнатпаны күнне үш рет ішіңіз емделу курсы бір апта одан кейін міндетті түрде екі аптадай үзіліс жасауыңыз қажет ауыз қуысы ауруларына қарсы егер аузыңыздан жағымсыз иістер шықса сіздің қызыл иегіңіз ісінсе қан жел, стоматит гингивит секілді ауруларға ұшыраған болуыңыз мүмкін олардың алдын алу үшін тамақ арасындағы үзілісте лавр жапырағын шайнаңыз нәтижесіне көзіңізді жеткізесіз ұйқысыздыққа ұшырасаңыз лавр жапырағының иісі дәрілік шүйгіншөптен кем тыныштандырмайды жастығыңыздың астына бірнеше лавр жапырағын салып жатсаңыз жаңа туған нәрестедей ұйықтайсыз бұл әдіс балаларға да пайдалы мұндай хош иістен бала керемет қалың ұйқыға кетіп түн ұйқысын мүлдем бөлмейді ара шағып кездегі сезім бәріңізге де таныс шығар егер сондай жағдайға тап болсаңыз лар жапырағын ара шаққан жерге қойып байлап тастаңыз қабыну тез арада кетеді үйіңіздегі ауаны хош иістендіреді Лава жапырағының құрамында эфир майы болғандықтан үйіңізді залалсыздандыратын қасиетке ие он он бес жапырақты алып қайнатып бөлмелеріңізге қойыңыз бірнеше минуттан кейін керемет хош иіс шығатын болады суық тиіп қатты жөтел қысқанда лар жапырағының екі данасын алып бір стақан суға салып үстінен бір ас қасық ас содасын салып 15 минут қайнатады қайнаған соң бір ас қасық бал қосып жылыдай ішеді міндетті түрде жылыдай ішу керек бұдан жөтел тоқтап қақырық шыға бастайды адам ағзасынан артық тұзды шығару үшін лав жапырағының бес талын алып жарты литр суда он минут ақырын қайнатады жылыдай сызылған осы суға бір ас қасық бал кішірек бір лимон шырынын қосып ішеді сондай ақ теріні жасарту үшін лосьон және маскалар жасауға қолдануға болады Лавы жапырағының тұнбасы тері тесіктерін тарылтып теріні тегістейтін қасиетке ие қара нүктелерді қызыл бөртпелерді де кетіре алады ол үшін бір стакан қайнаған ыстық суға 100 грамм лавр жапырағын салып баяу отта 5-6 минут қайнатыңыз отты сөндіріп тұндырып қойыңыз тұнба сәл суыған соң мақтаны малып онымен беттерісін терісін сүрту керек тұнбаны сіңіре жаққан дұрыс тұнбаны тоңазытқышта сақтап қолдана беруге болады мына әдіс теріннің күйін жақсартады кішкентай шыны ыдысқа лавр жапырағын салып толтырыңыз қайнаған су құйып қақпағын жабыңыз ыдысты жылы орап төрт бес сағат тұндырыңыз лавр жапырақтарын сүзіп алып тұнбаға үш төрт тамшы эфир майын тамызыңыз розмарин немесе шай ағашы эфир майы тұнбасымен де бет терісін күніне екі рет сүртіп отыру майлы терішін үшін лосьон дайындау қиын емес үш бес дана лав жапырағын келіге түйіп ұнтақтаңыз қайнаған бір стакан ыстық суға салыңыз екі сағат тұндырып қойыңыз тұнбаға екі ас қасық лимон шырыны мен бір ас қасық дәріханалық спирт қосып араластырыңыз осы тұнбамен күніне екі рет бет терісін сүртіп тазалаңыз лавр жапырағының мен теріні булау да кәдімгідей жасартады бір литр суды отқа қойып төрт дана лавр жапырағын салыңыз қайнаған соң отты өшіріп басты сүлгімен бүркеп теріні булаңыз он минут булау жеткілікті арада жарты сағат өткізіп спирт қосылған лосьонмен сүртіңіз бұл тазалау тәсілін апта сайын жасап отыратын болсаңыз бір айдан соң терідегі қара нүктелер безеу мен басқа да қызыл бөртпелер қабыну мен ісік жоғалады тері жасарып ұсақ әжім іздері тегістеледі лавр жапырағы тұнбасы тершеңдіктен құтылуға да көмектеседі ол үшін жиырма дана лавр жапырағын бір литр суға салып баяу отта 10-15 минут қайнатыңыз сәл суытыңыз жылы суға аяқты он бес минут салып отыру керек бір екі аптадай осы әдісті үзбей қолдансаңыз тершеңдікте жоғалады сонымен бірге үш дана лав жапырағын 200 жүз миллиграмм қайнаған суда бір сағат тұндырып күнне үш мезгіл ішіңіз бұл да тершеңдікте емдейді ескерту лавр жапырағы тұнбасын жүкті әйелдерге ішуге болмайды себебі түсік тастау қаупін жоғарылатады